қазыналы қарттарымыз бар екен. Атама деген сағынышты өлеңмен жеткізген. Осы өлеңді оқып берейін, қабыл алыңыздар. Менің атам қысқа бойлы шал еді, өңім соған тартқандықтан әдемі. Топырақты жамылғалы жалғыз ұл, жан дертінің арақ болды бар емі. Сәби келсе, атын қою бұл сүннет. Ата қызы, атасы атын қойсын деп, әкем көніп тұрғаннан соң анан сүз атын қойды, таудай биік болсын деп. Қара шалдар, секілдар, баяғы, көрмеппін еш сүйенгенін таяғын, арқасында өстім атам түсірмей, жер сыпырып жүрсе дағы аяғын. Мұң шегетін тағдыр жеңді, тарланды, немересін сағынумен алданды, ұзақ ғұмыр бергенімен бұл құдай, жалғыз ұлын ерте тартып алғанды. Қара шаңырақ қаңырады босқалды, естілмейді қоңыр үні достардың, атам жатыр молға салыс, ұл жақын, қаны бір болмады қос тағдыр. Жаңбыр жауса бұрышында ғаламның, атам келіп тұрғандайы қалам бір, арақ емес көз жас сіңген костюмі, атам иісі жұпарындай даламның. Ата үйі білгенге бай құт мекен, дүниетаны өзгені айтып бөтен, жұмасайын мешітке емес баламды, атасына апарып қайтып кетем, сыртынан сүйсінем де шүкір деймін, көзім тиіп кетпесін деп қайтып кетем. Әженің қолында өскен, тігін тігіп, құрақ көрпе үйреніп, бесік жабуларын тігіп өскен қызбын. Мынау менің өзімнің қол өнермен жасап, ұл қыздарыма тігіп берген бұйымдарым, киімдерім, ұлттық нақышты атадан алған үлгі, әжеден қалған өнер, осыларға дәріптеуге тырысамын.